Ішім пысып кетті ғой, компьютер шұқылап отырмасам. Мә, мына жақта бір жаңалық болып жатыр ғой, оқып көрейін. Так, Дубайға тегін билет таратып жатырмыз, үлгеріп қалыңыздар. Мәссаған, Дубайға тегін билет таратып жатыр ма? Мүмкін емес. Бұндай билет тарату деген қиын ғой. Тезірек алып алу керек. Мен тезірек ағама айтайын. Тезірек осы алып алсақ болмайды. Аға, білесің ба, ана компьютерді аш тезірек. Не болып қалды? Міне, аштым. Қара, мынаны оқы, Дубайға баруға тегін билет таратып жатыр. Барайықшы, өтініш, ол жақ Дубайдың билеті қанша тұратынын білмейсің ғой. Бір билеттің өзі 1 миллион теңге. Қумашы, ол жаққа бәрібір бара алмаймыз. Бара аламыз. Тезірек билетті, сол жақтан тегін билет таратып жатыр, соны тезірек алып алайық. Жарайды, онда мен жинала берейін. Yes, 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 солақай, Дубайға барамыз, ура! Ойбай, балалар, мына аяқты неге шашып тастағансыңдар? Мына аяқты тезірек жинаңдар. Қазір біз Дубайға барамыз. Не, Дубайға? Шын ба? Мен қатты қуаныштымын. Мен де қуаныштымын. Ура! Осы жерді жинасаңдар, Дубайға барасыңдар. Ал жинамасаңдар, бармайсыңдар. Әрине, қазір-ақ жинап саламыз. Сіз барып келіңіз, сол сіз боянып біткенше біз жасап болатын шығармыз. Сіз барып бара беріңіз, біз өзіміз жинай береміз. Жарайды, онда мен киініп, боянып, сөйтіп жасай берейін. А, бірінші билет сатып алу керек қой. Билетті ана жақтан, тегін билетті алайық тезірек. Иә, алайық. Мағжан, Маржан, осы жерде сендер күте тұрыңдар. Біз қазір Дубайға билет алып келеміз. Сосын ол Дубайға билетті енді қазір ұшпаймыз ғой Дубайға. Ертең ұшатын шығармыз, қайдан білесіңдер. Сол үшін біз жай ғана не, билет сатып алып келеміз. Билет алып келеміз, то есть. Сосын сол билетті бүгін сақтап қоямыз да, ертең барлығымыз бірге барамыз. Қазір күте тұрыңдар, жарай ма? Біз үйде өзіміз жалғыз қаламыз ба, не? Иә, жалғыз қала беріңдер, не болыпты, ешкім тиіспейді. Ой, екі этажный үйде екі адам ғана біртүрлі қорқынышты ғой. Жоқ, қорқынышты емес. Ана неге иттер, мысықтар отырған сендердің жануарларың бар ғой, солардың жанында отырыңдар. Біз қазір-ақ келеміз. Жақсы, жарайды, Дубайға бару үшін осыған да шыдаймыз. Молодец. Қазір біз тез-ақ Дубайға билет алып келеміз. Күте тұрыңдар. Бе? Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіңдер ме? Аха, не болып қалды? Сіздер тегін билет таратып жатыр екенсіздер ғой, соны алуға келген едік. А, сіздер уже ол хабарламаны оқып қойдыңыздар ма? Сіздер ең алғашқы болып оқыпсыздар. Жарайсыздар, сіздер тегін билетке үлгердіңіздер. Уа, алақай! Қанша билет керек? Төрт билет керек. Төрт адамға төрт билет. Аха, жақсы. Қазір шығармай қалды. Бір. Мінекей, сізге билет, сізге билет. Ал қалған екі билетті кімге аласыздар? Балам, екі баламыз бар, соған аламыз. Жақсы. Мінекей, сіздерге тағы да екі билет, төрт билет болды. Рахмет, рахмет. Енді біз Дубайға бара аламыз ба? Әрине, андағының ішінде барлық мекен-жай, соның барлығы жазылған. Содан алып бара берсеңіздер болады. Жарайды, рахмет өте көп. Уф, рахмет. Келдік. Иә, біз келдік. О, келдіңіздер ма? Билет алдыңыздар ма? Иә, міне, алдық. Сендер, саған бір билет, саған бір билет. Бірақ сендердің бір билеттеріңді мен өзіме аламын. Ертең мен бұның ішін оқып тастадым. Ертең таңертең таңғы 9-да билет дайын болады екен. Біз, яғни, таңғы 6-да тұруымыз керек. Неге таңғы 6-да? Өйткені мен боянып, киім таңдап, жүгімізді дайындап болғанша уже 9 болады. Жақсы. Енді тезірек қазірден бастап дайындала беріңдер, өйткені біз ертең де үлгермей қалуымыз мүмкін. Иә, кремдеріңді, киімдеріңді, потом чемодандарыңды бәрін дайындаңдар. Жарайды, жарайды, алақай. Бірақ ойыншықтарыңды алмай ақ қойыңдаршы, ойыншықтар бәрі ойнамайсыңдар ол жақта. Жарайды. Жақсы, онда біз дайындалуды бастайық. Енді тезірек дайындалу керек бізге. Иә, дайындалу керек. Бірінші мынаны толтырып көрейік. Міне, осыдан мынаны алайық дегендей. Аға, жарайды, осылай толтыра берейік. Так, Мағжанның да, Маржанның да, өзімнің де, ағамның да киімдерін дайындап қойдым. Енді өзіме күтім жасауым керекпін. Мен енді мынандай маска жасап, солай өзім ертеңге дайындалуым керек. Мә, рахат-ай, не деген керемет өмір! Ертең аппақ ханшайым болып баратын шығармын даже. Эх, қандай күшті! Ойбай, будильник шырылдады. Сағат қанша болды екен? Ойбай, сағат деген уже 8:30 болған ба? Мен 6-да тұрамын деп ойлап едім ғой. Таңғы 6-ға будильник қоюды ұмытыппын. Тез, тез, тез жинау керек енді бізге. Кеттім, кеттік тезірек. Анашым, анашым, тоқтаңыз! Мына жердегі иттер ше, олар аш қалатын болды ғой. Қумашы, аш қалса, аш қала берсін. Әсіресе менің мына Кат деген мысығым шыдай алмайды аштыққа. Алып кетейікші бірге Дубайға. Туй, сенде қалдырамыз дедім ба? Қалдырамыз, қойшы. Ой, алып кетейік та, аш қалса не болады? Сасып, үйді сасып жатпайтын шығар. Жарайды, тегі бір кеттік онда, алып кетеміз. Мынаған салып қой, осыған алып кетеміз. Бұл ризасың ба енді? Иә, ризамын, рахмет. Сен өзің, аға, өзің көтеріп жүресің, мен көтеріп жүретін шамам жоқ. Тем более оны сен айттың, түсіндің ба? Жарайды, жарайды, аға, кеттік болды тезірек. Сәлеметсіз бе, қалайсыз? Міне, біз кешегі адамдармыз ғой, билет алып кеткен, ең бірінші келген. Мінекей, біздің төртеумізге төрт билет. Аха, жақсы, кіре берсеңіздер болады. Төрт адамды орынға жайғаса беріңіздер. Аха, жақсы, рахмет. Иә, рахмет, ағай. Уф, міне, әрең дегенде жайғастық қой. Мына жаққа қысылып кеттік қой. Мен мына жаққа отыра берейінші тегі. Жақсы, отыра бер. Ары отырыңдар, балалар. Ой, енді Дубайға барамыз де. Құрметті жолаушылар, қазір 5 минуттан кейін ұшақ жүреді. Осы ұшақ жүрген кезінде сіздер орындарыңыздан тұрмауларыңызды және де қауіпсіздік белдігін тағып отыруларыңызды сұраймын. Және де бірдеңке жегілеріңіз келсе, заказ беріп алсаңыздар болады. Егер де туалетке, әжетханаға отырғыларыңыз келсе, сіздер өз еркілеріңізбен тұрмаңыздар, біреу сіздерді апару керек. Ол үшін сіздер қызметшілерді шақыруларыңызды сұраймыз. Біздің қауіпсіздік ережелерді тамда тұрған қағаздан оқуларыңызға болады. Мына аяқ қандай әдемі! Иә, маған қатты ұнады. Біз ұшып жатырмыз ғой, иә? Иә, мә, бір қандай бақыттымыз! Иә, Дубайға барған қандай керемет! Енді осы күнді біз бұйырды ғой. Иә. Я вообще делаю, что хочу. Хочу импланты, звоню врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы просто мне завидуете, я молчу. Я не молчу, когда я хочу. Я не продаюсь, но за деньги, да. Мой продюсер говорит, ты поп-звезда. И, кстати, мой продюсер это мой муж, да. Я не скажу в ответ ничего на хейт. Я не скажу привет, если бабок нет. Слышу любимый звук, это звон монет. А не танцы, не рук, это мой концерт. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Деньги, да. Да, за деньги, да. Деньги, да. За деньги, да. Деньги, да. Да, за деньги, да. Деньги, да. Да. Это я в Дубае, я еще отдыхаю. Да, я так богата, и я это не скрываю. Все мои подруги за собой не замечают. Они видят мои шмотки и тупо повторяют. Пусть не забывают, кто тут королева. Я раскидываю бабки направо и налево. Это моя манера, жена миллионера. Мне платят за концерты, я читаю под фанеру. Эту сумку мне муж купил, эти роликсы муж купил, кольцо с бриллиантом мне муж купил, муж купил, мне муж купил. Не завожу подруг, но за деньги, да. Я не делаю фиты даже за деньги, да. Я подумаю потом, но скажу сразу, да. За деньги, да, за деньги, да. За деньги, да. Деньги, да. Да, за деньги, да. Деньги, да. Да, за деньги, да. Деньги, да. Да, за деньги, да. Деньги, да. Дубайда қанша күн қонамыз? Біз Дубайда, менің ойымша, ертең кететін шығармыз, өйткені бір күннің өзі қымбатқа кетеді екен. Жарайды. Ертең таңертең ба, түсте ме, кешке ме? Менің ойымша, таңертең кетіп қалайық. Таңғы шайымызды ішіп кетіп қалайық, жарай ма? Аха, жарайды, келісемін. Аха, жақсы, онда барлығымыз ұйықтайық. Қайырлы түн. Уф, әйтеуір дегенде таң атты-ау. Ана мыналар тұрмай тұрғанда тезірек мен таңғы ас жасап жіберейін, кеттім тамақ жасап жіберейін. Анашым, біздің қарнымыз ашты. Иә, біздің қарнымыз ашты. Ойбай, уже тұрып алдыңдар ма? Жарайды, қазір жасап берейін. Ағасы, ау, не болып қалды? Не жейсіңдер, не жасап берейін? Маған рамен. Онда маған да рамен. Сонда екеулеріңе рамен жасап берейін ба? Иә. Ал маған спагетти нормально, маған спагетти жасай сал. Ал мен өзіме пицца жасаймын. Жарайды, онда барып ана жақта жуына беріңдер. Мен қазір сендерге айтқан нәрселеріңді жасап беремін. Аха, жақсы. Мінекей, кім аға, саған тарелка жетпей қалды, сол үшін осындай ыдысқа жасай салдым спагеттиіңді. Жарайды, ештеңе кетпей, тамақ болса болғаны. Сосын мен магазиннен осындай әдемі кекстер сатып алдым, жеңдер. О, қандай күшті. Тәтті көрінеді екен. Мен жеймін бірінші болып. Мен де жеймін. Мен де жеймін. Ха, төртеуміз жеп-жеп бітіріп тастадық қой. Жарайды, ештеңе кетпейді. Алдымызда тағы тамақ бар. Вау, маған осындай рамендар ұнайды. Маған да осындай рамендар ұнайды. Мына спагеттидің дәмі вообще басқа екен. Пиццадан басқа не бар екен? Жақсы, біз тезірек жиналайық. Біздің уже ұшағымыз ұшып кетуі мүмкін. Сол үшін тезірек жиналыңдар, жарай ма? Аха, жақсы. Біз киімімізді де ауыстырайық. Болды, ешқандай затты ұмытпасақ, онда кеттік тезірек. Иә, иә, кеттік. А, ой, айтпақшы, мен мынауды ұмытып барамын. Тағып алу керек осыны, әйтпесе мен бұлсыз жүре алмаймын. Ұмытып кете жаздаппын ғой. Жарайды, кеттік тезірек. Автобустың жүруіне, ой, то есть самолеттің жүруіне аз-ақ минуттар қалды. Иә, кеттік. Үйге наконец-то жеттік. Иә, үйге әрең дегенде жеттік қой. Иә, енді от души ұйықтап алу керек. Барлықтарың киімдеріңді ауыстырып ұйықтаңдар, кәнекей. Ой, менің күшігім сол күшті қыдырып келген шығар, иә? Қайдағы ол күні бойы сол баяғы ана сумканың ішінде жатты ғой. Иә. Мә, бір онда бекер әкелдік, ол түк қыдырмапты. Жарайды, енді ештеңе кетпейді. Қыздар, болды, көп сөйлемей ұйықтайық. Мә, анашым, әкешім, рахмет өте көп. Біз күшті қыдырдық. Маған бұл қыдырғанымыз ұнады. Маған да ұнады. Қандай керемет күн. Енді осы жазда қайда барыңдар дегенде, мен Дубайға бардым деп айтамын. Ой, молодец, жаным сол. Жарайды, ұйықтаңдар болды.